Bugün Putin jında mobilizasiya jariyalab 300 ming adamdı soğuz. Maydanına yerikti yeriksiz türde aydaytınını aytti. Al orıslar bolsa bilet bolsa basqa yerge, bolmasa tabanı tesilse de şigarana asıp ötüge tırısıp tım tırakay kaşıp jatır. Tipti Mäskeu men Almaty bağıtındağı uşaqqa bilet 15 milyon tengege tayaptı. Reyselikter Kankumar patşanın bul buyruğuna karşı mitingke şıkkanımen əskerler basıp tastap jatır. Resey öz tarihinde 3 merte mobilizasiya jariyalaptı. Birincisi 1914 yılı şildede, ikincisi 1941 mausumunda, üçüncisi 22 yılın 21 kırkıyugu bolıp otur. Birinci Dünya Soğusu'da Resey İmperiyası'nın resmi 2 milyon 300 min adamı kaza taptı. İkinci Dünya Soğusu'nda KSRO'nın resmi 27 milyon adamı kaza taptı. Üçüncü mobilizasyasını köremiz endi. Şoygu Ukrayna'da resmi 6 min askerimiz kaza boldı deydi. Bol nağız su aytıq. Demek burınğı soğustın da kurbandar sanın eseli boylauğa tura geleli. Endi əlemnin ikinci armiyası Ukrayna'a karşı 300 min adamdı soğusqa jumıldırğalı otır. Osı faktının özü aq, maydandağı Reseydin şınayı jağdayından xabar berse gerek. Jalpı Resey sayesi elitası keşeli beri aqılınan adastı. Jappay mobilizasyadan bölük, əskerden, mobilizasyadan kaşkandarga jazanı katandattı. Енді әскерден қашқандар темір торға тоғытылма. Одан бөлек Ресей армиясы, соғыс туралы билік диктовкасынан бөлін, альтернативті пікір атқандар да түрмеге қамалады. Мобилизацияға қазірдің өзінде Ресей халқы қарсы шығып жатқанын айттық. Әдеттегідей Ресейдің думасы бүгін өздеріне жағдай жасап, депутаттар соғысқа баруға болмайды деген ереже енгізді. Ал соғыстан қашып шетелге бет алғандардың басым бөлігі Қазақстанды көздеп отыр екен. Біз білеміз, Ресейдің импершіл билігі Украинаға соғыс ашқан ақпан айынан бері Қазақстанға ағылған қашқын орыстың саны бір облыстың халқына пара-пар болған. Құрметті достар, бүгін мынау Ресейдің алжыған президенті мобилизацияны жариялады. Сонымен қатар, егер қажет болса, мен ядролық қаруды қолданам деді. Бұл блеф емес деп қайталап, әдейі тоқтап өтті. Мен ойлаймын, бұл жағдайда біз Ресеймен неше түрлі ОДКБ, Евразес, әлгі кедендік қоғамнан бәрінен біз бас тартуымыз керек, жедел түрде. Президентіміз сондай шешімге қол жеткізу керек өте жақын арада. Және онымен қатар бүкіл шекарамызда қатал режим енгізіп, және визалық режимді енгізу керек Ресейдің азаматтары үшін. Өйткені 18-ге толар толмас және 60-қа дейін Ресейдің ер азаматтары бәрі Қазақстанға қашуды жөн көреді деп білем. Осы алдымыздағы 5-6 күнде бірнеше мың адам біздің шекараны көлікпен бе, жаяу ма кесуге тырысады деп ойлаймын. Оған жол бермеуіміз керек. Украина жеңеді. Бүгінгі мынау Путиннің жариялаған жоспарлары сол жеңілістің ең мықты әдемі көрінісі. Украина алға, Қазақстан алға. Бұл тенденцияның Қазақстан үшін алаңдайтын жағдай екені рас. Сондықтан қақпаны жабу керек. Басқа сөз жоқ. Айтысмаса арнасына жазылып, өз ойыңызды жазыңыз.